Қойып таста тезел. Қоймасам ше? Че там, жайна? Қойшы, қойшы. Мен саған айттым ғой, басқа қызым айтты. Кім қарайды саған, е? Маған бірталай қарап уже ачып етіп тастағанмын мен. Қойшы. Е, да. Мен айтайын бар ғой, мен қыз болсам саған қарамайтын. Сен қыз болсаң, онша емес қыз болатын. Ана мазақ қылып тұрсың ба? Ана қап-қара қыздар болады. Е, не? Не? Жоқ, қойыңдар, жігіттер. Жібер. Жібер деймін. Өзі жас бала болып кеттім. Жігіттер, өйстіп ойнай береміз ба? Ақша табайықшы, хотя бы сушняк шекші өтініш сендерден. Ақшаң бар ма сушняк ше? Ақша жоқ, бірақ идея бар менде, жесткий идея. Не идея? Короче, Роман районымен қосылып бірге бір район барып чмать етеміз ғой. Жесткий ақша табамыз біз сендерге, 100% гарантия беремін. Неге Рома? Енді бірге қосылсақ, бізге төтеп береді, ешкім болмайды да, мықты боламыз. Өзіміздің шамамыз келмей ма не сол? Мысалы, Ромалармен барсақ, көп адам болады ғой, чмать ететін адамдар да көп болады. Сол кеттік е, мыжма, кеттік тез-тез. Давайте, кетейікші. Рома, шақырайық онда. Шақыр. Кеттік, кеттік, естіген жоқ. Ана Нурик неғып кешігіп кетті? Білмеймін, бағана артымыздан келем, келем деп алып. Менің ойымша бар ғой ше, сол видеомагнитофон жоғалтқалы бері бар ғой. Бізбен араласқысы келмей, үйінде жылап қалған сияқты сол ше. Әлі ұмыта алмай тұрмын оны. Оппана, ақ қастыр ғой. Ақ қастыр шығар. Битаққа да жетіп қалыппыз ғой, жігіттер. Түнде кеш жатқан болар, соны ұйқы қысады. Уақытылы ұйықтау керек адам. Ұйқы деген не үшін? Ұйқы өлгенде ғана ғана. Ассалам алейкум. Қалай, Рома? Қалай жатыр, Рома? Что там, Аққас? Короче, Арсен сендерге айтатын әңгімесі бар. Жігіттер, короче, барлығымыз екі район болып қосылып, бір район бар. Чмарт етейік те, жесткісін. Ақшаны жестко істейміз деп тұрмыз. Все? Ол ақшаны қайтып бөлеміз одан кейін. Оны кейін шеше береміз. Район білесіңдер ма, брат? Болды ғой. Примерно қандай райондар бар? Ана жақта 14-ші квартал бар. Пам, короче. Сол, пам өзім болып қалмашы, әйтеуір. Жүрсе, е, жүрсе, жүрсе. Болды, кеттік, шыға берейік. Шыға бергенде бүйту керек еді. Тағы бір екі бала таппайсыңдар ма? Екі район болып қосылып тұрып қой. Сендердің томпақтарың қайда? Ол томпақ жарты жолдан кетіп қалды, қысқасы. Кеттік, өзіміз ақ шеше берейік. Ана жете алмай ма, салмағын көтере алмай ше. Неменен мына районда адам жоқ, нормальный район таппайсыңдар ма? Осы район қанағат ізде. Кәні адам тауып беріңдер тез, ақша тауып. Онда жігіттер, ренжімеңдер, 39-ға барайық онда. 39-да точно бар, мен сендерге айтайын. Оппа, міне сендерге. Міне, чмарт ететін адам жоқ па? Жүрші. Братишка, бер, тартып кет. Өзің қатысың дейді ма? Өздері қатыра бере ма біз? Отанды не бар, шығаршы бәрі. Шығар деймін саған. Вот. Бол, бол. Эй, блядь. Что там, жігіттердің үндері өшіп қалды ғой. Қимылдамаңдар. Арте ана үй ойыншық емес ол саған. Мынау ма? Бол, бол. Мынау ма?